Қазақ елі шығыс пен батыс мәдениеті тоғысқан, сан қилы тарихи оқиғалар мен оларға негіз болған көшпенділер мемлекеттерінің, адамзат тарихындағы ұлы жаңалықтар мен ұлы дала өркениетінің мұрагері. Тарихи тамыры мың жылдықтарға жалғасқан қазақ халқы үшін бүгінде жаңа дәуір орнады. Бұл кезең тәуелсіздік кезеңі. Тәуелсіздік Тәңірдің біздің ұрпаққа берген үлкен бақыты, халқымыздың мәңгілік құндылығы. 1991 жылғы 16 желтоқсанда Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заң қабылданды. Осылайша, жас мемлекет тарихындағы жаңа дәуір бастау алды. 17 желтоқсанда Алматыдағы орталық алаңда Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігінің жариялануына және 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының 5 жылдығына арналған митинг болып өтті. Жиналған сан мыңдаған адамның алдында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев былай деп сөз сөйледі. Дербес мемлекет құру қазақ халқының ғасырлар бойы аңсаған арманы еді. Міне, енді сол күнге де жеттік. Тәуелсіздіктің біздің бәрімізге артар міндеті мол. Енді еңселі ел болудың жолына шындап түсуіміз керек. Тарих көш ұзақ. Асықсақ та аптықпайық. Қазақстанның көп ұлтты халқының жұлдызы жоғары болатынына, туған елімізде дәулетті де сәулетті өмір орнайтынына кәміл сенемін. Бұл сөздер араға 27 жыл салып, күні бүгінде еліміздің саяси бағытын бағамдауға мүмкіндік береді. Елбасының Қазақстанның тәуелсіздігінің 27 жылында Қазақстанды әлемге танытқандығы, Қазақстанды тәуелсіз іргелі тәуелсіз мемлекеттер қатарына қосқандығы үлкен ерлігі, үлкен даналығы, үлкен кемеңгерлігі жатқандығы талас тудырмайтын тарихи ақиқат. Қазақстан қазір әлемдегі өзіндік үні бар, өзіндік саясаты бар, өзіндік дипломатиясы бар іргелі мемлекеттердің бірі. Біздің елбасымыздың әлем алдындағы халықаралық дәрежедегі абырой беделінің зор екендігін біз елбасымыздың әрбір ісінен көріп жүрміз. Қазақстанның тәуелсіздігін ресми түрде ең алғаш болып мұхиттың арғы жағында жатқан Америка Құрама Штаттары мойындады. Екінші болып айдақардай айбарлы Қытай, сонан соң Ұлыбритания мойындады. Оның артынан Франция, Жапония, Оңтүстік Корея және Иран ислам мемлекеті мойындады. Түркия алғаш болып Қазақстанда өз елшілігін ашты. Небары бірнеше аптаның ішінде әлемнің көптеген беделді елдері қазақ елінің тәуелсіздігін мойындап дипломатиялық қатынастар басталды. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін дербес мемлекет ретінде халықаралық аренаға шықты. 1992 жылы 2 наурызда Біріккен Ұлттар ұйымына мүше болды. Сонымен қоса халықаралық валюта қорына, халықаралық реконструкция және даму банкіне, дүниежүзілік банктің, халықаралық даму ассоциациясының, инвестицияға кепілдік беретін көпжақты агенттіктің, инвестициялық таластарды шешу жөніндегі халықаралық орталықтың, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мүшесі атанды. 1996 жылдың 30 қаңтарынан бастап екі палаталы парламент жұмыс жасап келеді. Бұқаралық ақпарат құралдарына еркіндік берілді. Тауар тапшылығы жоғалып, өнім сапасы жақсарды. Қазақстан Республикасының азаматтары экономикалық еркіндіктің арқасында меншік иелеріне айналды. 1993 жылы 15 қарашада ұлттық валюта теңге айналымға шықты. Осы күнде теңгеміз тұрақты, сенімді қаржы бірлігі болды. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев еліміздің қарулы күштерін құрды. Біріккен Ұлттар ұйымының шешімімен тарихқа бейбітшілік миссиясы ретінде енген Семей ядролық полигонын жабу секілді ғаламдық маңызға ие шараларға қол жеткізілді. Қазақстан Халқы Ассамблеясының беделі айтарлықтай жоғарылап конституциялық ұйымға айналды. Ол парламентке өз өкілін жіберуге мүмкіндік алды. Сондықтан ұлтаралық келісімнің қазақстандық үлгісі халықаралық қоғамдастықтың тарапынан жоғары бағалануы ешкімді де таң қалдырмасы анық. 2010 жылы Қазақстанның Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына табысты төрағалық етуіне жәрдемі тиген негізгі деректер мен дәйектердің арасында еліміздің ұлтаралық және дінаралық келісім тәжірибесі болғаны құпия емес. 2010 жылы 1-2 желтоқсанда ұзақ жылдардан өтпей қалған Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Астана саммитін өткізуі, одан қалды 2003 жылдан бері әрбір 3 жыл сайын әлем діндері лидерлерінің съезін өткізіп отыруы біздің елбасымыздың 21 ғасырда әлемдік саясатқа қосқан өлшеусіз үлесі екендігін әлем саясаткерлі әлем әйгілері баяғыдан мойындаған болатын. Ежелгі сарыарқа жерінде тек Астана емес, еліміздің болашақ бесігі өмірге келді. Астана тарихы мен қазақстандықтардың тағдыры бір-біріне ажырағысыз. Елорда біздің республикамыздың күш-қуатының іске асуының, динамикалық дамуының және тұрақтылығының көрінісі.
Астана барша қазақстандықтарды біріктіретін және алға қарай қадам басқан жарқын, қуатты, гүлденген қалаға айналды. Біздің елордамыз отанымыздың жүрегі, халықтың өз күшіне сенімі мен ұлы тағдыр талайының символы болып табылады. Бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың елорданың 10 жылдық мерейтойында айтқан сөзі. Расында да, Астана қазақ халқының қилы тағдырының бүгінгі жемісі. Ол қазақстандық жасампаздықтың символы. Астананың келбеті ай санап жаңғыруда. Елорданың бүгінгі бейнесі жаңашыл болмысымен таңдандырады. Қазақстанның заманға лайық жаңа астанасын салу идеясы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа тиесілі. Елорданы Алматыдан Ақмолаға ауыстыру туралы шешімді Қазақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі 1994 жылы 6 шілдеде қабылдады. Астананың ресми көшуі 1997 жылы 10 желтоқсанда жүзеге асты. Президенттің 1998 жылғы 6 мамырдағы жарлығымен Ақмоланың атауы Астана болып өзгертілді. Жаңа Астананың халықаралық тұсаукесері 1998 жылғы 10 маусымда өтті, ал 1999 жылы Астана ЮНЕСКО шешімімен әлем қаласы атағын алды. Қазақстанның бас қаласы 2000 жылдан бастап астаналар мен ірі қалалардың халықаралық ассамблеясының мүшесі. Астана Азияның ең солтүстігінде орналасқан елорда. Қазіргі уақытта Астананың аумағы 722 шаршы шақырымнан асады. Тұрғындар саны 1 миллион адам. Қала 3 ауданнан – Алматы, Сарыарқа және Есіл аудандарынан тұрады. Астана Қазақстанның орталығынан солтүстікке қарай, құрғақ далалық өлкеде, бозды бетегелі дала аймағында орналасқан. Еуразия құрлығының ортасында қолайлы орналасуы Астананы экономикалық тұрғыдан тиімді, көлік қатынас және логистика орталығына, Еуропа мен Азия арасындағы өзіндік транзиттік көпірге айналдырды. Астанасын ауыстыру еліміздің экономикалық дамуына қуатты серпін берді. Қала экономикасының қарқынды дамуы көптеген инвесторлар үшін тартымды болып отыр. Астананың елге тартылған инвестициялардың республикалық көлеміндегі үлесі 10%-ға, ал республика экономикасындағы өңірлік жалпы өнімнің үлесі 10,2%-ға тең. Қала Қазақстандағы ірі бизнес орталығының біріне айналды. Кәсіпкерлік мәдениеті қарыштап дамып келеді. Астанада 128 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік нысандары жұмыс істейді. Елорда құрылыс ауқымы жөнінен елде көш бастап тұр. Астана мәртебесін алғалы бері қалада 10 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды. Астана құрылысына жүздеген отандық және шетелдік құрылыс компаниялары қатысты. Осы бір тәуелсіздігіміз жариялаған алғашқы күннен бастап осы елбасының ерлігімен, елбасының көрегендігімен сонау Алматыда жатқан Астанамызды бүгінгі бұрынғы Ақмолаға көшірудің тарихы өзі оның көрегендігіне, оның қажеттілігіне, тарихтың осы қазіргі кезеңі айқын көзімізді жеткізіп отыр. Бүгінгі күні тәуелсіздігімізді, қазақ елінің тәуелсіздігін, қазақ елінің астанасын көз алдымызға елестетудің өзі мүмкін емес. Сондықтан Астана ол тәуелсіздік. Тәуелсіздік дегеніміз ол Астана деуімізге болады. Ал енді осы 21-ші ғасырда әлемнің бірде-бір мемлекеті өзінің астанасын көшіріп жаңадан салған жоқ. Ол тірек қана жер бетінде бір ғана мемлекет ол Қазақстан. Астананың сәулеткерлік тұжырымдамасын жасау барысында Нұрсұлтан Назарбаевтың елордада батыс пен шығыстың мәдени дәстүрлері үйлесім тапқан ерекше еуразиялық стиль қалыптастыру идеясы негізге алынды. Елімізде индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы қарқынды түрде жүзеге асырылып жатыр. Бүгінде өңір экономикасы еселеніп, жыл санап жаңа қарқынмен дамып келеді. Тәуелсіздік күні қарсаңында Экспо Конгресс орталығында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен индустрияландырудың 2-5 жылдығы Қазақстанда жасалған телекөпір өтті. Индустрияландыру бағдарламасы іске асырылған жылдары барлығы 6,16 триллион теңгеден астам соманың 1148 жобасы іске қосылып, 107 мың тұрақты жұмыс орны ашылған. Индустрияландырудың 2-5 жылдығы басталғалы 3,1 триллион теңгенің 378 жобасы іске қосылып, 31 мың тұрақты жұмыс орны ашылды. 2018 жылы жалпы сомасы шамамен 1,2 триллион теңге болатын 100 нысан қатарға қосылып, 13 мың адам жұмыспен қамтамасыз етілді. Ақмола облысының Бұланды ауданында орналасқан Макинс құс фабрикасы елімізге сырттан әкелінетін құс еті импортының 30% ығыстырады. Кәсіпорынға 45,6 миллиард теңге инвестиция жұмылдырылған. Нысан жылына 50 мың тонна құс етін
өндіруге қауқарлы. Индустрия алыбына жұмылдырылған қаржының кең жартысы құрылтайшының өзіне тиесілі. Қалған 50%-ы Еуропаның қайта құру және даму банкі, Байтерек холдингінің еншілес ұйымдары тәрізді жетекші қаржы ұйымдарының капиталы. Елбасының қатысуымен өткен телекөпірде нысан толық қуаттылығына көшті. Мұнда жылына 25 мың тонна құс етін өңдеу көзделген. Келесі кезекте бұл көрсеткіш екі еселенеді, яғни 20 мың тоннаны құрайтын болады. Фабрика елімізге экспортталатын құс етінің 30%-ын қамтамасыз етпек. Макинск қаласындағы алып кәсіпорын екі бірдей экономикалық түйінді тарқатады. Біріншіден, жаңа құс фабрикасы шеттен келетін импортты отандық өніммен алмастырса, екіншіден, Астананың азық-түлік белдеуін қамтамасыз етеді. Елбасының қатысуымен өткен телекөпірде құс фабрикасының толық қуаттылығы іске қосылды. Қадірлі Нұрсұлтан Әбішұлы, жұмыс сапарымен біздің зауытымызға келгеніңізде қуаттылығы 50 мың тонна болатын елімізде ғана емес, бүкіл Орталық Азиядағы ең ірі құс фабрикасын салуға тапсырма берген едіңіз. Тапсырмаңызды бұлжытпай орындадық. Бүгін біз еліміздегі құс етінің импортын 30%-ға азайтып, экспортты ұлғайтатын жаңа құс фабрикасының бірінші кезегін іске қосуға дайынбыз. Бұл жоба Астана азық-түлік белдеуінің бір бөлігі. Макинск құс фабрикасының бірінші кезегі 9 өндірістік алаңды қамтиды. Оның ішінде инкубатор, әрқайсында 12 құс қорасы бар 4 бройлерлік алаң, құс етін өңдеу зауыты, қалдықтарды қордаландыру желісі, қосалқы алаң, жем-шөп өндіру цехі бар. Данное производство новейшее в Казахстане сейчас стоит. Мы рассчитываем, что оно будет самым крупным и самым лучшим в Казахстане. Мы рассчитываем победить рынок по качеству выпускаемого продукта, так как наша текущая линия является одной из самых прогрессивных на данном моменте на рынке птицеводства. Контроль качества продукции производит система так называемого самообучающаяся система IRIS. Она производит контроль продукции в онлайн-режиме, принимает решения по этому продукту и никогда не устает и не делает ошибок. Данная версия – это последняя версия, которую произвела компания Stork. Что касается всех предбойных и предшествующих этапов, это одно из них – выращивание, кормление специальными кормами, в результате чего мы имеем хорошее поголовье, здоровое, с оптимальными пропорциями в жире и в белке. Проходят этапы – это убой, потрошение, тоже автоматизированное. На участке потрошения у нас работает всего лишь один человек-оператор, который следит за работой оборудования, то есть у нас исключен человеческий фактор. Все оборудование настраивается непосредственно под возраст птицы и дает гораздо более высокий выход по сравнению с работой в ручном режиме, да, и вернее даже большую производительность. Наша линия сейчас у нас работает на 9000 голов в час. Это наша производственная мощность, на которой мы уже работаем, слава богу, полтора месяца с запуска, да. После потрошения у нас идет охлаждение продукта и уже непосредственно вот где мы сейчас находимся, это цех, где производится рассортировка мяса, также его распил на части. То есть помимо этого у нас есть также возможность производства фарша механической обвалки и маринования данных видов продуктов в зависимости от того, какой будет заказ у потребителя. А у нас предусматривается также еще вторая и третья очередь. Во вторую очередь это расширение нашей производственной мощности в два раза. И третья очередь, возможно, будет также мясоперерабатывающее какое-то предприятие, в котором мы будем производить готовый продукт. Қыркүйекте алғашқы 300 мың жұмыртқа инкубаторға салынған еді. Қазір бройлер балапандар ет өңдеу цехына жолданды. Мұнда нидерландтық пас реформ инкубаторлық құрылғыларымен құсты суарумен тамақтандыруға және микроклимат жабдықтауға мүмкіндік беретін Ван Хофф Бледл кешені, сондай-ақ Германия, Франция мен Данияда құрастырылған ет өңдеу құрылғылары жұмыс істейді. Макинск құс фабрикасы жоғары технологиялы өндіріс орны. Мұнда сағатына 9 мың балапан өндіріледі. Бірінші кезекте олардың салмағы мынадай аппарат арқылы өлшенетін болады. Өндірістің екінші кезеңінде мынадай автоматтандырылған компьютерлер жарақталған. Олар визуалды негізде өнімнің стандарттарын анықтайды. Өндірістік желінің келесі кезеңінде салмақ және визуалды стандарттар параметрі негізінде өнімнің сорттары анықталады. Желінің соңғы кезеңінде құс еті мынадай бөлшектерге бөлініп мүшеленеді. Олар арнайы мамандардың көмегімен қораптарға қапталып тікелей тұтынушыға жол тартады.
Фабриканың өнімі халықаралық ISO 9001 және ISO 22000 стандарттары бойынша сертификацияланған. Жаңа өндіріс ошағы саладағы еңбек өнімділігін 2 есе арттырып, 900 жаңа жұмыс орнын қамтамасыз етеді. Кәсіпорын бюджет түсімінде жылына 1 миллиард теңгеге арттырады. Наше производство одно из самых крупных в Средней Азии. Производительность нашей линии 9000 голов в час. У нас используются все совершенствованные технологии, оборудование производства Нидерланды. У нас применен стандарт Республики Казахстан. Продукция соответствует всем нормам и требованиям. Требования к продукции согласно стандартам предъявляются, чтобы она была чистая, без оперения, без разрывов кожи, переломов. На данный момент у нас идет упаковка в групповую тару. Это, как вы видите, применяется гофрокороб. В гофрокоробе комплектность в среднем 13 килограмм. Одно из самых главных преимуществ – это применение в нашей технологии воздушно-капельного охлаждения, что предотвращает дополнительной контаминации продукта. 2017 жылы Қазақстандағы құс етін тұтыну көлемі 341 мың тоннаны құраған. Стратегиялық жоспарда 2023 жылы қуаттылығы жылына 100 мың тонна құс етін өндіретін Макинс құс фабрикасының үшінші кезегін іске қосуда көзделген. Нысан саланың дамуында жаңа сапалық өзгерістер әкелері сөзсіз. Бұл Қазақстанның тәуелсіздік жылдарында қол жеткізген экономикалық қуатының тек бір мысалы. Еліміздің барлық өңірлерінде осы тәрізді жаңа технологиялық өндіріс ошақтары бой түзеп, халықтың тұрмысы артып келеді. Бұл тәуелсіздіктің жемісі, қазақстандықтардың жарқын болашағының кепілі.